Ақтөбе облысының 5 ауданында оба ауруының ошағы бар. Ол жерлерде тұратын 10 мыңнан астам адам кезекті рет дертке қарсы егіледі. Бұл туралы бүгін қауіптің індеттің алдын алуға орай оқу жаттығу өткізген дәрігерлер мәлімдеді. Шараға 10 қызметтің өкілдері қатысты. Толығырақ тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы әңгімелейді. Шалқардың базойынан келген азамат денсаулығы сыр беріп, бірден дәрігер көмегіне жүгінді. Оның денсаулығын тексергенде обаның белгісі анықталды. Тиісті ережеге сай обаға қарсы станцияның дәрігерлері мен СЕС мамандары және өзге де жауапты медициналық ұйымдардың өкілдері шұғыл шақырылды. Науқасқа алғашқы көмек көрсетіліп, оқшауландырылды. Обаға қарсы костюммен полностью барлығы киініп, жабдықталғаннан кейін бүткіл жаңағы болған қатынаста болған күдікті адамдармен жаңағы қаяқта болған, не болған жаңағы соны анықталады. Анықталған бойынан кейін жаңағы сараптама орталығының мамандары осы жерде дезинфекция өткізеді. Дәрігердің несінде, кабинетінде, жаңағы барлық өткен жаңағы поликлиниканың ішінде. Бұл медицина ұйымдарының бірлескен жоспарлы оқу жаттығуы болатын. Сценарий бойынша мамандар обаға қарсы дайындықтарын пысықтап көрді. Негізі облыста эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Соңғы 25 жылда қауіпті індет тіркелмеген. Дегенмен дәрігерлер Шалқар, Ырғыз, Байғанин, Ойыл және Темір аудандарында обаның ошағы бар екенін айтады. Сондықтан да обаға қарсы станция қызметкерлері жылына 2 рет аудандарды аралап, зертханалық тексеру өткізеді. Ал сол аумақтардағы елді мекендердің тұрғындары індетке қарсы егіледі. Осы наурызда 10 мыңнан астам адамды екпемен қамту көзделіп отыр. Негізгі симптомдар бұл дене қызуының көтерілуі 39-40 градусқа дейін қызба дейміз. Бұл дала шыққандарынан жұғады және дала шыққандардан түйеге жұғу мүмкін. Кейбір ауылдарда суырларды жеп шашлык, шикілеу шашлык жасап жейді. Сол себептерден оба ауруымен ауырып қалуы мүмкін адам. Мамандардың мәлімдеуінше қазір обаға қарсы адам ағзасында иммунитет қалыптастыратын вакцина жеткілікті. Сондықтан да тұрғындардың үрейленуіне негіз жоқ дейді. Ал келесі оқу жаттығу күзде өткізіледі. Әнуарбек Мырзатайұлы, Мирлан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.